саған да уағаш, жердің жаны бар, сезім тек жүрегіңмен. Дәртан жаңа үміт жарық нұр әлемімде. Табиғат анам, мен саған серт беремін, сақтаймын мәңгімен. Жасыл жүрек, сеніміммен. Аспанда күліп тұр күн мейіріммен, аянда армандап қала салады. Эко қала болашақтың үсі, жүректен туған жаңа алаң тайуа. Жердің жаны бар, сезін тек жүрегіңмен. Әртаң жаңа үміт жарық нұр әлемімде. Табиғат анам, мен саған серт беремін, сақтаймын мәңгімен. Жасыл жүрек сеніміммен. Жарық түскен сынып, терезеден күн сәулесі төгіліп тұр. Мұғалім мен балалар үстелде табиғат бейнелерін қарап отыр. Мұғалім тақтаға жердің де жаны бар деп жазады. Балалар, табиғат қорғау тек сөз емес, іс. Жерде тірі, ол да біз сияқты сезеді. Табиғаттың жаны бар дейсіз бе? Ол қалай сезінеді екен? Егер біз робот жасап орманды қорғауға қойсақ ше? Міне, аян сияқты ойлаңдар. Әркім өз үлесін қоса алады. Кешкі уақыт. Еркеназ үстел басында отырады. Сурет дәптерін ашып, табиғат суретін сала алмай отыр. Терезеден жеңіл жел соғып, алтын түсті жапырақ дәптеріне түседі. Жердің жаны бар деді. Мүмкін мен оны сезбей жүрген шығармын. Бәлкім бұл белгі шығар. Аянның бөлмесі. Компьютер экранында эко қала жобасы ашылған. Күн панельдері, жел турбиналары, жасыл шатырлы үйлер. Алшақ қалаларда ағаштар үйдің төбесінде өссе, өздігінен тазартқыш роботтар жұмыс істесе, табиғатта адамда бақытты болар еді. Бір күні бұл шындық болады. Еркеназ ұйықтап қалады. Түсі басталады. Орманның ішінде жарық шашқан сиқырлы әйел жер ана пайда болады. Ол ағаш жапырақтарынан өрілген киім киіп, шашынан жарық ағып тұр. Балаларым, мен шаршадым. Сіз кімсіз? Бұл жерден қайдан жүрсіз? Мен сендердің үйлерін, тыныстарын, сендерге өмір сыйлаған жер ана. Біз сізді ренжітіп қойдық па? Сендердің ниеттерің таза болса, бәрін түзетуге болады. Біз табиғатты таза ұстасақ, әлем жарқырайды. Міне, сендердің немқұрайлықтарыңыздың ізі. Мен мұны көрмей жүріппін. Бұлай жалғаспауы керек. Табиғаттың көрінісін бір қарап өтін. Жер ана қолмен ишара жасайды. Кадр ауысып, ластанған өзен, қоқысқа толы орман, түтін шығарып тұрған зауыт көрсетіледі. Еркеназ оянып, күн сәулесі бетіне түсіп тұр. Телефон алып Аянға қоңырау шалады. Мен түс көрдім. Біз жерге көмектесуіміз керек. Түспе, бірақ жарайды. Әрекет етейік. Ең кішкентай қадам да үлкен өзгеріс әкеледі. Олар таза аула деген плакат жасайды. Балалар мектеп ауласында және саябақта қоқыс жинап жүр. Мұғалім көмектеседі. Қалтаға пластик салып жүрген балалар қайта өңдеу жәшіктеріне жинайды. Көрдіңдер ме? Әрекет ету ең әдемі сөз. Біз жерге қайта тыныс сыйладық. Бұл тек бастамасы. Айнала жаңарып, ағаштар гүлдейді. Аспанда қайтадан жер ана пайда болып, жылы жымиып қарайды. Мен сендерге сенемін. Болашақ сендердің қолдарында. Рахмет, жер ана. Еркеназ бен Аян жасыл төбеде тұр. Төменде таза заманауи эко қала мен өзен жарқырап ағып жатыр. Жердің де жаны бар екен. Иә, біз оны тыңдай білсек болды. Түн,
Еркеназ ұйықтап жатқанда бөлме жарықтанып терезеден жасыл сәуле түседі. Жарық ішінен жер ана бейнесі пайда болады. Ол күлімсіреп сөйлейді. Балаларым, сендердің істерің мені қуантты, бірақ алда жаңа сынақтар бар. Қандай сынақ, жер ана? Болашаққа сапар шегіп, адамдар табиғатты қалай сақтай алғанын өз көздеріңмен көріңдер. Сиқырлы жел есіп, Еркеназды жарық айналымы қоршайды. Еркеназ бен Аян болашақ әлемінде 2075 жылдағы эко-қалада оянады. Таза ауа, дрондар ағаш отырғызып жүр. Роботтар өзен тазалауда, ғимараттардың төбесінде гүл бақшалары. Мынау менің жауымдағы қала сияқты. Бәрі таза, тыныс еркін. Осындай болашақ шын болады деп кім ойлаған? Бұл сендердің ұрпақтарының салған әлемі. Бір сәтте аспанды қара бұлт қаптайды. Кейбір машиналар тоқтап, энергия жүйесі бұзылады. Роботтар істен шығып, орман шетінде құрғап қалған ағаштар көрінеді. Не болды мұнда? Барлығы істен шыққан ба? Технология табиғаттан алыстаса, бәрі құлайды екен. Тепе-теңдік тек адам жүрегіндегі мейіріммен сақталады. Еркеназ бен Аян қолдарын біріктіріп жасыл жарық шығарады. Жарық толқыны айналаны тазартады. Бұл энергия адамдардың табиғатқа деген сүйіспеншілігін бейнелейді. Біз тек техникаға емес, жүрекке де сенуіміз керек. Міне, нағыз қуат көзі, махаббат пен қамқорлық. Еркеназ бен Аян балаларға табиғат пен энергия арасындағы байланыс жайлы сабақ өткізіп жатыр. Болашақ мектебі, әйнекті, жасыл, заманауи кеңістік, айналасында өсімдіктер. Жердің де жаны бар, оны сезінуді үйреніңдер. Технологияда табиғатты сүйсе, болашақ жарқын болар еді. Біз де жер анаға қамқор боламыз. Еркеназ қайта өз бөлмесінде оянады. Терезеден таңның шуағы түсіп тұр. Ол сурет дәптерін ашып, болашақ эко-қала суретін сала бастайды. Ұялы телефон шырылдайды. Мен болашақты көрдім. Ол бізден басталады. Жаңа эко жоба бастайық па? Бастайық, бұл жолы жүрекпен. Балалар ағаш отырғызып жүр. Қалада гүлдер жайқалып тұр. Аспанда жер ана бейнесі жымиып тұрады. Біз осы сайысқа қатысу арқылы тек мультфильмді жасауды ғана емес, нағыз командалық рухтың не екенін сезіндік. Жасанды интеллект платформасымен бірлесе жұмыс істей жүріп, бір-бірімізге қолдау көрсетіп, идеяларымызды біріктірдік. Біздің әрбір кадрымыз ортақ еңбектің ғана емес, табиғатқа деген сүйіспеншілігіміздің жемісі. Жер анаға қамқор болу, өзімізге қамқор болумен тең екенін ұқтық.
Егер әрқайсымыз кішкентай да болса табиғатты таза ұстауға үлес қоссақ, жер ана бізге сенім білдіреді, ал болашағымыз жарқын болады. Табиғатты қорғау тек міндет емес, жүректен шыққан қамқорлық. Болашақ үшін әр қадам маңызды, ал әр таза іс үлкен өзгерістің бастауы.